Сәлеметсіздер ме достар? Арнаға қош келдіңіздер. Аяқ-қол тамырларының кеңеюі, яғни варикоз, ұзақ уақыт бойы жүретін созылмалы ауру. Әсіресе әйел адамдарда пайда болатын бұл ауру аяқтың сүйкімін алатыны рас. Олай болса, одан сақтанудың пайда болған жағдайда онымен күресудің жолдарын білген артық болмас. Сіздермен бірге денсаулыққа кеңес арнасы. Құрметті оқырман, біздің арнамызды 79% тіркелусіз қарайды екен. Егер де сіз осы видеоны көріп отырсаңыз, арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз. Қазақша контенттің дамуына атсалысыңыз. Аяқ тамырының клапаны әлсіреп, тамыры кеңейіп кетуі сізде варикоз деген сөз. Енді оның пайда болу себептері мен белгілері, емдеу тәсілдері қандай: ауру тамырдың қызару, олардағы қан мөлшерінің көбеюі, пигментацияның бұзылуы, түрлі түйіндердің пайда болуы сияқты белгілерді білінеді. Оның пайда болу себептері бірнешеу. Кейде ауру айқын себептері шығады. Бұл жағдай әдетте генетикамен байланысты, яғни отбасындағы жақын туыстарда болса, тұқым қуалау болуы әбден мүмкін. Екіншісі, жүкті әйелдерде жиі кездеседі. Аяқтарына артық салмақ түседі. Гормоналдық жағдайда варикоздың себебіне айналады. Оның ішінде гормоналдық препараттарды оңды-солды ішу жағдайда асқындыра түседі. Үшіншіден, қан тамырларының патологиясында аяқтың жиі сыну кезінде ауру байқалу әбден мүмкін. Варикоз сипатына қарай кезеңдер бойынша жіктеледі. Оның әрқайсысына бөлек диагноз қойылады. Белгілері де бөлек болады. Сәйкесінше емдеу әдісі таңдалады. Бірінші кезеңде аяқ тамырлары айтарлықтай байқалмайды. Сәл ғана қызарады. Дерт екінші кезеңде өткенде тамыр терінің бетіне шығып көрініп тұрады. Саусақпен басса сезіледі. Түйіндер пайда болуы мүмкін және тамыр маңайы қара қошқылдана түседі. Үшінші кезеңде варикозды тамырлар арта түседі. Теріңіз құрғап, бозғыл тартып және ісінеді. Төртінші кезең ең қиын кезең. Аяқтың тері астындағы тамырларының қабыну процестері трофикалық жаралар, оларды емдеу қиын. Бұл уақытта инфекция мен тромбофлебиттің ауруы қосылады. Зақымдалған тамыр ультрадыбыстық дуплексті және триплексті сканерлеу арқылы зерттеледі. Емдеу шараларына келсек, алғашқы кезінде серпімді шұлықтар кеу жеткілікті. Ал асқынған жағдайда хирургиялық емдеуге тура келеді. Гормоналды бұзылулар қанның ұйуын арттырады. Аяқтағы тамырлардың икемділігін төмендете түседі. Артық салмақ, жүктілік немесе ауыр заттарды көтеру аяққа жүктемені арттыра түседі. Сонымен бірге аз қимыл қозғалыста тамыр кеңеюіне әкелу әбден мүмкін. Аяқты қысатын аяқ киім де көп зардап шектіреді. Білеуленген тамырды хирургиялық жолмен алуға асықпаңыз. Оны үйде емдеп жазуға да болады. Ол үшін төмендегі кеңестерімізді іс жүзінде жасап көріңіз. Кез келген дәріхананың сөресінде табылатын алма сірке суынан 1-2 тамшы 1 стақан жылы суға араластырып, таңертең аш қарынға ішесіз. Бұл сізді ағзаңызға А және С дәрумендерімен қамтиды. Қан тамырларының саулығын арттырады, әрі теріңізді тегістейді. Екіншісі, көк қызанақтың кереметі мол. Ол үшін қызанақты езіп, білеуленген тамырға жағасыз. Сыртынан қағаз қойып, жұқа матамен орап қойыңыз. Шамамен 40 минуттан соң компрессті алып тастайсыз. Осылайша үзбей 2 апта жүргізсеңіз, ем нәтижесін береді. Үшіншісі, 2 ас қасық қалақайды 250 грамм қайнаған суға тұндырасыз. Тұнбаны салқындаған соң сүзіп алып, жарты стақан ішесіз. Емді күніне 3 рет жүргізу керек. Одан басқа 3 дана алманы 1 литр қайнаған суға салып тұндырып қойыңыз. Шамамен 4 сағаттан соң алманы езіп,
ботқа жасайсыз. Оған бал араластырып, таңертең және кешке ішке қабылдайсыз. Орташа көлемдегі картопты үккіштен өткізіп, оны варикоз шыққан жерге жағып, сыртынан тәкемен орап қоясыз. Осылайша таңға дейін жатасыз. Таңертең компрессті алып, аяқты жылы сумен шаясыз. Келесі әдісі: 250 грамм сарымсақты алып, оны үгесіз. Содан соң оған 350 грамм таза балмен араластырып, 2 аптадай тоңдырып қоясыз. Белгіленген күннен соң тұнбасын алып, бір ас қасықтан ішке күніне 3 рет қабылдау керек. Емді 2 апта бойы үзбей жүргізуіңіз керек. Ішкі ағзаны тазартып, варикоздан оңай құтыласыз. Видеоны достарыңызбен және жақындарыңызбен бөлісіп қойыңызды ұмытпаңыз. Ем болсын достар.